креатив идеяларды жинақтау арқылы қалай әңгіме жазуға болады? Заманауи мұғалімнің тәжірибесіндегі ең өзекті және тиімді зерттеу әдісі іс-әрекеттегі зерттеу. Альберт Эйнштейн, егер біз не істеп жатқанымызды білсек, онда оны зерттеу деп атауға болмайды дейді. Қандай да бір мәселені анықтап, оның шешу жолдарын, тиімді әдіс тәсілдерін қарастыруды зерттеу деп тұжырымдайды. Тәжірибе көрсеткендей, оқушыларымыз әңгіменің жазылымның басқа түрлерінен ажырата алмауы, диалогтарды әңгімемен шатастыруы біздің зерттеуімізге негіз болды. Біз өзіміздің зерттеуіміздің алғашқы кезеңін оқушылардан сауалнама алудан бастадық. Оқушыларға берілген қандай тақырыпта әңгіме жазғың келеді деген сауалға оқушылардың көбі қызықты. Зерттеуіміздің алғашқы кезеңінде оқушылардан алынған сауалнаманың нәтижесінде қызықты оқиғаларға жазғым келеді деген жауаптың басым болуы, оқушылардың жас ерекшелігіне сай орта буын оқушыларының қызығушылығы шытырман оқиғалы ғажайып әңгімелерге деген қажеттіліктен туындаған деуге болады. Бұл жастағы оқушыны көркем әдебиеттің де проза жанры қызықтыратындығы белгілі, сондықтан да әлемді танитын кезеңі осы кезең. Сол кезеңде әңгіме жанрының ерекшелігін меңгерте отырып, жазуға бағыттауға тиімді кезең деп айтуға болады. Екі адамның сөйлесуі әңгіме бола ма деген сұраққа оқушылардың жауабы әртүрлі. Бірі әңгіме бола алады десе, кейбіреулері әңгіме бола алмайды деп жауап берген. Бұдан оқушыларымыздың тәсілді жанр ретінде қабылдайтындығы байқалады. Яғни теориялық білімді әлі де шыңдау керектігі анықталып тұр. Әңгіме құрастырудағы жоспардың маңызы туралы сұраққа оқушылардың басым көпшілігі «я» деп жауап беру арқылы оқушы үшін іс-әрекеттің нақтылығы, түсініктілігі, жоспарлы болуы маңызды екенін байқатады. Екінші жағынан бұл оқушының қиялын тұсайтын бір шектеу деп те айтуға болады. Әңгіме кейіпкері қандай болу керек деген сауалға оқушылар кейіпкерлердің түрлі қасиеттерге жағымды да, жағымсыз да бейнелері болу керек деген жауап қайтарған. Әңгімедегі оқиға орны сипатталу керек пе деген сауалға оқушылар әртүрлі жауап берген. Бірі керек десе, кейбірі маңызды емес деп жауап берген. Әңгіме оқиғаның қара сөзбен баяндайтын шағын көркем шығарма. Әңгімеде оқиға қысқа, кейіпкерлердің саны аз болады. Оқиғаның басталуы, дамуы, аяқталуы беріледі. Адам өз басынан өткен оқиғаны үнемі әңгімелеп отыруды ұнатады. Әңгімелеу кезінде адам өз сезімін, әсерін басқаларға жеткізуге тырысады. Оқиға көбіне бірінші жақта баяндалып, әңгімешінің оқиғаға тікелей қатыстылығын көрсетеді. Әңгіменің жанрлық ерекшелігі оқиғаны баяндау тәсілі, композициялық, сюжеттік құрылысы, көркемдік жүйесі арқылы айқындалады. Әңгіме жанры аз сурет арқылы көп жайды аңғарта білетін айрықша көркемдік шеберлікті қажет етеді. Бұл біздің әңгіме жанры туралы, оның қандай ерекшелігі бар екендігі туралы теориялық ұғым. Бұны оқушылар әдебиет сабағынан да білетін. Ал жазба жұмыстарына келген кезде іс тәжірибенің аздығы, жаңағы сауалнама көрсеткендей, оқушылардың енді осы проблемадан қалай шығуға болады дегенде сауалнаманың назар аударатын тұсы әңгіменің жанр ретінде ерекшелігін теориялық тұрғыда білгенмен әңгіме жазуда түрлі кедергілерге тап болуы. Яғни әңгіменің басқа жазылым түрлерінен қандай ерекшелігі бар, әңгіме жазуға бағыттауға қандай тапсырмалар мен әдіс тәсілдерді қолдануға болады деген сұрақ туындайды. Әңгімеге дейінгі кезең ең маңызды кезең. Әңгіме жазу барысында кездескен қиындықтарды жою үшін қызықты тапсырмалар беріп, әртүрлі әдіс тәсілдерді қолданған жөн. Сондай әдіс тәсілдердің бірі әңгіме кейіпкерінің сауалнама парағы. Бұнда әңгіме кейіпкерінің аты, жасы, сырт келбеті, мінезі, адамгершілік қасиеттері, кемшіліктері сияқты оның достары, дұшпандары кім деген тапсырмаларға
жауап жазады. Бұл әңгіме жазудың қадамдарын үйретуге өте ыңғайлы тапсырма. Оқушылар кестені толтырады. Әңгіме жазу барысында кестедегі мәліметтерді пайдалану ұсынылады. Оқушылар әңгіме жазуда аты, жасы, сырт келбеті, мінезі, кемшіліктері, кейіпкердің детальдарға мән береді. Кейіпкерге сипаттама беру деген тапсырманы беру арқылы оқушылардың кейіпкердің есімі, кейіпкердің лақап аты, кейіпкердің туыстары мен жақындарын атауы, басқа да кейіпкерлермен туыстық қатынасы, жасы, мамандығы, оның кейіпкердің ішкі, сыртқы бейнесіне әсер етуі. Осындай сауалнама, осындай тапсырманы беру арқылы оқушылардың кейіпкерлік сипаттама беру тапсырмасын толтыру арқылы оқушылар әңгімені жалаң жазбай, сипаттау сөздерді қосып үйренеді. Бұл сипаттау сөздер оқушының тіл байлығын, сөздік қорын байытуға үлкен әсер етеді. Сонымен бірге кейіпкерге сипаттама беру кестесін толтырып отырып, өзіндік бір жаңадан идея туындауы мүмкін. Детальдарды алға шығару арқылы оқырманның назарын детальға аудартуға мүмкіндік береді. Бұл жазылым тапсырмаларын оқушылардың әңгіме жазуға дейінгі ойларын жинақтап, елестету қабілетіне ұшқын түсіреді. Яғни оқушыларды әңгіме жазуға дайындайтын әдіс тәсілдердің алғашқы жеңіл түрлері деп айтуға болады. Келесі бір тапсырмаларда сюжетті суреттер арқылы әңгіме құрастыру, түрлі әңгімелерге тақырыптар қою ұсынылады. Бұндай тапсырмаларды беру арқылы оқушыларға визуализация, елестету сияқты, ой өрістерін дамыту сияқты қабілеттерін дамытуға ыңғайлы тапсырмалар. Әңгімені сапалы құрастырудың бірнеше жолдарын қарастыруға болады. Сондай тапсырмалардың бірі берілген суреттегі кітапқа бір-біріне қарама-қарсы екі сөзбен сипаттама беріңіз. Жазбай қалған қаламның кейпіне еніп сөйлеңіз. Жыртылған доптың атынан сөйлеңіз. Жартылай тістелген алманың кейпіне еніп сөйлеңіз деген сияқты суреттерді беру арқылы жазылымға дейінгі тапсырмаларды орындатуға болады. Оқушылар рөлге еніп, ішкі сезімін, эмоциясын монолог түрінде жеткізуге үйренеді. Яғни, бұл жерде біз монологты, диалогты, қандай тәсіл екендігін оқушылар әтігенден өтіп жатқан тапсырмалар болғанмен де, осыны әңгімеде қалай құрастыруға болады, әңгіме жазуда қалай қолдануға болатындығын үйренеді. Қолшатырдың атынан сөйле, ішкі ойын жеткіз, кездейсоқ заттарға ортақ қасиеттерді жаз, кейіпкерлердің көңіл күйін білдіретіндей диалог жазу деген тапсырмалар арқылы диалогтың атқаратын қызметінің зор екенін оқушы біледі. Диалог жазуға бұғанға дейінде балалар тапсырмаларды орындап жүрген болса, енді осы диалогты әңгімеде қалай жазуға болатындығын осындай тапсырмалар арқылы үйретуге болады. Оқиғаны жалғастырып жаз деген тапсырмалардың бірнешеуін беруге болады. Мысалы, есікті ашып қалсам, бұл әдістер арқылы оқушының ой қиялы ұшқырланып, көз алдына оқиғаны елестете отырып әңгімені жалғастырады. Оқушылардың бірнеше жұмыстарында ұсынып отырмын. Бұл жердегі оқушыларымыздың жазған жазбаларына қарағанда, алдыңғы біздің тапсырмаларымыздан оқушылар тәжірибе жинақтағанын көруге болады. Яғни бұл тапсырмалар оқушыларға не берді деген кезде оқушылардың ой қиялын жетелейтіндей, олардың ойларын ой өрістерін дамытатындай, ой қиялдарын өсіретіндей, қиялға берілетіндей тапсырмалар бергені дұрыс болады. Шығармашылық жазба жұмысы оқушы тарапынан ізденімпаздықты, логикалық ойлау қабілетін, ынта мен жігерді талап етеді. Бұл жұмыс түрі мұғалімнен әр оқушының жеке қабілеттері мен мүмкіншіліктерінің танымдық іс-әрекеттері мен дағдыларының деңгейіне сәйкес дамытатындай әдістемелік қолдауды қажет етеді. Шығармашылық өнімді еңбекке алып келетін, шабыт беретін ерекше шығармашылық орта қалыптастыруды өзінің қиял ойларын көрсете алатын
жазба жазуға мүмкіндік береді. Выготский өзінің бала жасындағы қиял мен шығармашылық атты еңбегінде шығармашылық әрекет деп адамның жаңа туынды жасау әрекеті дейді. Автор шығармашылық қиял әрекеті адамның алдыңғы тәжірибесінің байлығы мен алуандығына тікелей байланысты. Ол фантазияны тудыратын материал тәжірибе қаншалықты бай болса, соншалықты қиялда ұшқыр болады деген ой қортады. Демек, бала қиялын дамыту үшін оның тәжірибесін байыту керек. Сонымен бірге қаншалықты жазба жұмыс түрлері мен тақырыптардың олардың жеке тәжірибесімен, жеке және өмірлік жағдаяттармен байланысына қатысты екендігін ескеру қажет. Оқушыларға оны толғандыратын, қиялын өрбітетін, өзіндік ой толғанысын жазуға итермелейтін, оған іштей таныс және түсінікті тақырыптарды ұсыну бала шығармашылығының табысты болуының кепілі. Бұл өз тарапынан мұғалімдерден оқушылардың қажеттілігі мен қызығушылығын ескеруді және ізденіс пен кәсіби шеберлікті қажет етеді.